Бүгін жер опасный болайын деп тұр, ана күн біз қазір жой жібереді кәдімгідей ше. Қашыңдар басқа әлемге. Папа, мама, мен қорқам. Балам, қорықпа, менде үлкен баспалдақ бар. Тез қашыңыздар, тез басқа әлемге қашыңыздар, онда жаман болады. Қорқам ғой мен. Кеттік па? Қорықпа, менде үлкен баспалдақ бар, менде бір ой бар. Мінекей үлкен баспалдақ. Төбеге шығарамыз. Кеттік, кеттік. Кеттік. Мама, Сендер бара беріңдер, балаларым, сендер бара беріңдер, мен осы зат бар екен, кеттік, кеттік, Мен отбасымның бәріне тұрамын, отбасым үшін. Кетіңдер, әрі жоғалды, бәрі. О-о. Мама, мама. Балам, уайымдама, анаң тірі. Уайымдама, уайымдама. Кеттік, жүр менімен бірге. Тың, тың. Қашан жетеміз екен? Шық. Мінекей, балам, баспалдақтар әлемі. Осы жерге біз осы жерде өмір Папа, сүреміз. мына шет қызық екен, ә? Тек сатылар. Аудартты саған Бақберген, Рауан, Расыл канаға тіркелеміз, жазыламыз және лайк басамыз. Сау Комментарий жазыңдар. Келесі видеода сендерді шығаратын боламыз. Егер комментарийлерің ұнаса. Сау.